Қоғамды көлікте жас өспірімге жабысып қол жүгіртті деген күдікпен ер азамат ұсталды. Елордалық полиция департаментінің мәлімдеуінше кәмелеттік жасқа толмаған қыздың анасы мамырдың 19 күні арыз жазған. Оның айтуынша бейтаныс ер азамат қоғамды көлікте кетіп бара жатқан 12 жастағы қызына қайта-қайта жабыса берген, тіпті белінен ұстап қол жүгірткен. Шошынған жасөспірім анасына бейне байланыспен хабарласқаннан соң ғана ер азамат ізім ғайым жоқ болып кетеді. Бірақ алысқа қаша қоймады. Сол күні-ақ оны тәртіп сақшылары қолға түсіріп, жауапкершілікке тартқан. Шағым бойынша біздің полиция қызметкерлері тез арада іздеу жұмыстарын жүргізіп, іздестіру барысында 33 жастағы азамат ұсталып, оған қатысты әкімшілік құқық кодексінің 434-ші бабына сәйкес әкімшілік хаттама толтырылып, оған мамандандырылған ауданаралық әкімшілік сотының шешімімен 10 тәулікке әкімшілік қамауға алу жазасы тағайындалды.